Kartlar üyündegi kariyalardın karantin kezindegi jağdayı kalay. Onsız da köngüldörün kırbın basıp, jabırkap jürgün jandar koronavirustun keserinden kazır jahın jurağatmen jüzdespeydi. Tertip solay. Ütkünün jazda indet örüşüp durgan kezde semidegi kartlar üyünde 25 adam koronavirustun ağırsa bir adam köz jumuptı. Әлеуметтік орталықтың карантиндегі ахуалмен өңірдегі әріптесім танысып айтқан еді. Бұл семейдің арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы. Қара шаңырақтың төрінде қалқайып отыратын қариялар осы орталықта көп болған соң қарттар үйі деп аталып кеткен. Бейсен Тоқтаровтың осы жерден тұрақ тапқанына 14 жыл. Іздеп келер жоқ, жарым көңіл жанның жалғыз қызы ғана бар. Оның өзі Ресейде, ал мұндағы бар жұбанышы тағдырластармен өткен күндері ғана. Жақсы жетім болды, мен де маған ұнайды, жақсы. Менде сыйлап, мені жалғыз көмек үй беріп отыр. Бұны соғысар дегендер тұрған, олардың көздері кетті ғой енді. Содан кейін мені қазір тұрмысым жақсы, тамағы жақсы. Тағдырдың тауқыметін тартып, осы жерде ортақ үйіне айналдырған 140-қа тарта қария бар мұнда. Орталықтың қызметкерлері таңертең тексеруден кейін барып, жұмысқа кіріседі. Әр бөлмені күніне 3 рет сәулелендіріп, желдетеді. Мәдени іс-шаралар өткізу тоқтап, туған-туыстармен кездесуге тыйым салынған. Бетперде тағып, арақашықтық сақтайды. Десе де жазда вирус өршіп тұрғанда орталықтың 25 адамы ковидпен ауырып, бір адам бақилық болған. Жедел жәрдем шақырып, провизорны центрға жібердік, провизорны стационарда сүйір жатып ем шараларына алды. Бірақ ол кісінің көп қосымша тағыда науқасы көп болғаннан кейін жаңағы бұл ауруды көтере алмай, бұл дүниеден озып кетті. Мұндағы жандар әр бөлмеде 2-ден 3-тен орналасқан, жалғыз тұратындары да бар. Осы жерде жарасым тауып қосылған 10-ға тарта жұп жүр. Олардың бөлмелері бөлек. Қазір карантинде көбі кітап оқып, шахматпен нарды, бильярд ойнап, шығармашылықпен айналысады. Асханада да ара қашық сақталған. Бұрын әр үстелде 4 адам отырса, қазір 2-ден. Адам санына қарай қосымша асханада ашылған. Біз қайтуға жиналғанда індеттің 2-ші толқынынан есен өтсек деген тілек тоғыстырғандар түскі астарына отырды. Ерзат Жанатұлы, Санат Иманғалиев, Информбюро, Семей.